Референдумда дауыс беру аяқталды. Біздің Қарағанды облыс тұрғындары белсенді азаматтық ұстанымын көрсетті. Дауыс беру жабылғаннан кейін учаскелерде не болып жатқанын әріптесім Дариға Жаманова айтып береді. Дариға, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы кеш, студия. Дәл қазір мен референдумның 17-ші учаскесінің жанында тұрмын. Дауыс беру сағат 8-де аяқталды. Облыс бойынша 650 референдум учаскесі мен 14 аумақтық комиссия құрылды. Барлығы 4000-нан астам адам тартылды. Дәл қазірдің өзінде олар бюллетендерді санауға кірісті. Дауыс беру нәтижесін орталық референдум комиссиясы жариялайтын болады. Осымен тәмам. Назерке, сөз кезегі өзінде.